Бүкіл әлем бойынша ғаламшарымызда климаттың өзгеруіне қарсы шерулер өтті. Қатысушылар оның барысында дүниежүзіндегі елдердің үкіметтерінен жаһандық жылынуға қарсы күресудің шұғыл шараларын қолдануды талап етті. Австралияда аталған шеруге 20 мың демонстрант жиналып, атмосфера қабатының улы газдармен ластануына қарсы ұрандатты. Ал ақшта бұл шараға 100 мыңнан астам адам қатысып, оның барысында Нью-Йорктың бірнеше көшесінде көлік қозғалысы тоқтап қалған. Соңғы ақпаратқа сәйкес, ғаламдық наразылық шарасы барысында Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун мен Голливуд актері Леонардо Ди Каприо да бой көрсеткен. Сондай-ақ климаттың өзгеруіне қарсы шерулер Германия, Ұлыбритания, Франция, Бразилия жерлерінде де өтті. Аталған демонстрациялар ертең Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында өтетін климаттың өзгеруіне байланысты саммит қарсаңында ұйымдастырылады.